Айгүл, сіз қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Мен айтып жатырмын, бүгін Наурыз мерекесі қарсаңында енді тойланады ғой көп мектеп уақытында. Сол кезде қандай өнермен көзге түсетін едіңіз деп. Иә. Не айтатынын білмеймін. Енді мектепте Наурызда концерт беретін еді ғой. Сонда концерттерде в основном билеп жүретінмін. Билейтінсіз. Ол кезде ән айтпайтынсыз. Ән айтпайтын. Ән айтуды қашаннан бастады? Мадинаның көңіл күйі қалай екен? Мадина, бүгін мен айтып жатырмын, Наурыз мерекесі қарсаңында мектеп кезінде қандай іс-шараларға қатысып, немен көзге түсетін едіңіз? Қандай өнеріңізбен көзге түсетін? Менікі бірақ өнер болатын деп ше. Екеуі болатын енді. Наурыз кезінде бізде күрестен жарыс болатын. Мәссаған, Енді мектептің алаңында болатын. Кеше ғана ұзаққа созылған бір махаббатын аяқталып еді, бүгін жаңа үміткер келіп жатыр, бірақ ерекше үміткер келді. Мен бір қызықтырып тұрғаны, ойлауы, өмірлік жүріп өткен жолдары қызық болып тұрғасы. Сол жағын талқылап білгім келіп тұр. Сол үшін танысып жалғастырамын дейсің. Іш пыстырмайтын қыз сияқты былай. Толық аша біліп, өзіме керек заттарды ала сақтым. Уақыт көрсетті әлі. Дос қосылаққа келіп бастадым десең. Оның алдында шынымен айтпайтынсыз ба? Негізі биге де жақын андай қалай айтсам болады. Только сондай мектепте еде билегем. Хореография түсу ойында да арманда да болған ғой. Негізі 9-дан кейін тараза апет көре жүретсем деп. Сосын кішкене енді қарсы болып чуть-чуть сондай. Оның рухы лучше не қыласын селтенет, билеп селтенет деп ағам кішкене ренжіген болдым. А так негізі өзім биге түспесін. 12-0 әлемдік арнасында. Экспомен жақсы араласып алған сияқтысың, иә? Тек сенмен ғана араласамын. Бекіс үшеуміз бұрын араласамыз. Неге басқа қатысушылар жақтыртпай жатыр, әлде қатысушылар экспоны жақтыртпай жатыр ма? Образ сондай ғой да. Деп сөйлетті, соған енді провокация беріп адам. Мен де кезінде провокация беріп қойғам. Берілмеу үшін не істеу керек? Жалпы қатысушы басқа балаларға қандай ақыл кеңес айтасың? Жақсы араласып кету үшін. Дұрыстап қою керек негізінде. Енді әркім қалай бар солай отырса болды. Сұрағын қой, жауап бермей, жарайды жауап бермей қойсын. Ол сұрақ қойған, сен жауап бермей қой болды. Қайырлы күн достар, қалайсыздар? Біз дайынбыз эфирге. Бүгін күн әдемі шығып тұрған екен, бір фото видеоға түсіп алайық деп келгенбіз мына жақта. Ойпырмай, ешкім бос емесе. Ораз, маған айтса, мен де түсіретін едім ғой негізі. Аида жан бар, главный бұл жерде ше. Аида бар жерден короче, қамайсың ғой, әйтеуір бірдеңе барып ала бересің ғой. Сол 14:30-да Евразия арнасын қосыңыздар, бүгін бір қызық болады. Бір бұжай жылап қалады-ау деп отырмын ше, бұжай жылайтын сияқты бүгін. Қайырлы таң баршаларыңызға. Күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін күн күшті болып тұр. Прям көктемнің иісі шығып тұр ғой.